Әзінәуріз бен Әкімжанов көшелерін жалғайтын аспалы көпірдің пайдалануға берілетін мерзімі кейінге шегерілді. Арнайы комиссия тексеруінсіз құжат рәсімделмей, бұл аумақтан көліктердің өтуіне жол жоқ. Бүгін қалалық тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық бөлімінің сектор меңгерушісі Руслан Төреғали осылай деп мәлімдеді. Қаланың ескі бөлігі мен 11-ші ықшамаудан аралығындағы көлік кептелісін түбегейлі жеңілдететін көпір құрылысына тура бір жыл уақыт кетті. Соңғы ұсақ-түйек жұмыстарды тындыру үшін мердігер компания тәулік бойына жұмыс істеуде. Көлік қозғалысы жуық арада белгіленуі тиіс, төрт жолақ арқылы жүзеге асады. Ұзындығы 470 метр көпір Шайкенов көшесінен асау барақ көшесіне дейін, одан әрі Нокин даңғылына шығады. Жаяу жүргіншілердің қауіпсіздігі үшін тротуар қарастырылған, ал көпір бойына 29 жарық шам орнатылған. Асау барақ көшесінде, яғни Әкімжанов көшесінен 312 шатқыша дивизиясына екі жақты қозғалыс болады. Және де Асау барақ көшесінде, яғни Әкімжанов көшесінен Шерняз көшесіне дейін бір жақты қозғалыс ұйымдастырылады. Сонымен қатар қазіргі таңда Некрасов көшесіне күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Некрасов көшесі екі жолақтан үш жолақты жолға кеңейтілу жұмыстары жүргізілуде. Ол кезде Некрасов көшесінен, яғни екі жол қозғалысы мөлтек аудандарға болса, бір жақты қозғалыс, яғни қаланың ескі ауданына жүзеге асырылады. Көпір арқылы өтетін көліктер легін бағыттауда олқылықтар туындамас үшін Смағұлов Әкімжанов көшелеріне күрделі жөндеу жасалуда. Руслан Төреғалидің айтуынша, бұл аумақтан тек жеңіл көліктер ғана емес, ауыр жүк тасымалдайтын көліктер де өтеді. Көпір құрылысын салушылар оның техникалық күтіміне 3 жыл кепілдік беріпті. Одан кейінгісі жергілікті биліктің қадағалауында. Баспаналары көпірге таяу орналасқан тұрғындардың мазасы қашпас үшін түрлі дыбыстарды тұншықтыратын қондырғы орнатылған. Тәулігіне осы жерден 40 мың көлік өтсе, қиылысқан көшелерде көлік кептелістері жойылады деп сендіріп отыр мамандар. Әлия Басқараева, Марат Ақажанов, Тәулік.